Қазақстан 2050 даму стратегиясы бір кездері тірлігі шатқаяқтап кеткен шағын шаһарлардың еңсесін тіктеуге сеп жасады. Моно қалаларды дамыту бағдарламасы аясында Жамбыл облысындағы Жаңатас қаласында бос тұрған 5 қабатты тұрғын үйге күрделі жөндеу жүргізіліп, баспана кезегін күткен 120 отбасы қоныс тойын өткізді. Сондай-ақ шағын шаһарда балалар мен жасөспірімдер үшін спортпен шұғылданатын жаттығу кешені ашылды. Ғани Қалмахан жалғастырады. Шолпан Бесбаланың анасы мектепте мұғалім болып жұмыс істейді. 19 жылдан бері әр босағаны сағалап жүрген отбасының баспаналы болсақ деген арманы орындалды. Үш бөлмелі пәтерге ие болды. Биыл жаңағы баламды босандым. Үш айлық кішкентай бөпем бар, соның несібесі шығар. Елі болып жатырмыз. Сол қуанып жатырмын. Әсет грек-рим күресімен 7 жылдан бері шұғылданып келеді. Жас спортшы бүгінде түрлі деңгейдегі жарыстарда топ жарып жүр. Жаңа жаттығу залы оның спортқа деген ынта ықыласын одан әрі арттыра түсті. Еңселі спорт кешенінде күрестен бөлек футбол, баскетбол, волейболмен де кәсіби тұрғыда шұғылдануға жағдай бар. Спорттағы шеберлігімді дамытқым келеді. Дастан Өскенбек, Мариб, Гарат, Гариб, солар құсап, жеңімпаз болғым келеді. Шағын шаһардың еңсесін тіктеу үшін мемлекет кәсіпкерліктің дамуына да айрықша жағдай жасап отыр. Несиелердің пайыздық қайтарымын субсидиялауға 40 миллион, шағын несиеге деп 50 миллион теңге қаржы бөлген. 16 кәсіпкердің жобасын біз қолдап алға қарай жылжытуды ұйымдастырдық. Оның ішінде біз 4 жоба бойынша нақты нәтижеге қол жеткіздік. Жаңатаста 100-ден астам көпқуатты тұрғын үй қаңырап бос қалған, дені апат жағдайында. Адамдардың өміріне қауіп төндіріп тұрған осы баспаналарды бұзып тастау үшін биыл қазынадан 338 миллион теңге бөлінді. Шағын қалаларды дамыту бағдарламасына сай шаһарда ауыз су және кәріз жүйелерін жаңарту ісі басталды. Ғани Қалмаханов, Елдар Байділлә, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы.